Армысыздар. Бүгін мен сіздерге бір жасар бүлдіршін Асанәлі Ануарбек жайлы айтып бергім келеді. Баланың бойында шала туылған нәрестелерге тән ретинопатия дерті бар. Бұл көз ауруын дер кезінде емдемесе, уақыт өте келе сәби зағип болып қалуы мүмкін. Асанәлінің еміне 994 000 теңге қажет. Сіз бұл соманы жинауда өз үлесіңізді қоса аласыз. Ол үшін детдом.кз сайты арқылы онлайн қайырымдылық жасау мүмкіндігі бар. Сонымен қатар, ақшаны банктердің мобильді қосымшаларының көмегімен де аударуға болады. Ол үшін kaspi.kz-тегі қайырымдылық бөліміне кіріп, мейірімділік ерікті қоғамы қорын таңдаңыз. Ал Береке банк ұялы қосымшасында біздің қорды қызметтерді төлеу опциясын басу арқылы таба аласыз. Сондай-ақ, қайырымдылығыңызды Халық банктің біргеміз.kz платформасы арқылы да жіберуге болады. Жоба аясында жиналған қаражат тек балалардың еміне ғана жұмсалады. Төлем деректемелері мен қаржының кіріс-шығысы жайлы мәліметті детдом.кз сайтынан табасыз. Қалыпты жүктіліктің 40 апта болатыны белгілі, ал Асанәлі болса 31-ші аптада дүниеге келген. Оның туылғандағы салмағы бар жоғы 1450 грамм, бойы 39 сантиметр болды. Нәресте 19 күн бойы арнайы инкубаторда және 20 күн патология бөлімінде жатады. Ауруханадан шыққаннан кейін Асанәлі жоспарлы тексеруден өтеді, бірақ балада ешқандай ауытқулар байқалмайды. Тек сәби 5 айға жақындаған тұста анасы Асанәлінің заттарға мән беріп қарамайтынын байқайды. Дәрігерлер балаға 5-ші дәрежелі ретинопатия деген диагноз қояды. Көзге шұғыл ота жасау қажет болғанымен, елімізде жаңа туған нәрестелерге мұндай операция жасалмайды. Асанәлінің анасы қажетті отаны жасай алатын Санкт-Петербургтегі дәрігерлер туралы мәлімет табады. Осылайша, сәбидің екі көзіне бірдей ота жасалады. Өкінішке орай, ретинопатия сияқты ауру баланың өсіп келе жатқан бүкіл кезеңінде ұзақ және жүйелі емдеуді қажет етеді. Бүгінге дейін Асанәлі ем алудың 4 кезеңінен өтті және қажетті қаражаттың барлығын ата-анасы өз күшімен төледі. Алайда алдағы уақытта Үндістанның көз аурулары емханасында болатын кезекті отаның құнын төлеп беруге бұл отбасының мүмкіндігі жетпей отыр. Жаңартылған емнің алғашқы кезеңіне 994 000 теңге қажет. Егер көмек көрсетемін десеңіз, детдом.кз сайты арқылы кез келген сомада онлайн қайырымдылық жасай аласыз. Жеке және заңды тұлғалар ақшаны банктік аударымдар арқылы да жібере алады. Сондай-ақ, қаржыны еліміздің кез келген аймағынан Киви терминалдары арқылы да аударуға болады. Көптің көмегіне мұқтаж балалар жайлы толық мәліметті детдом.кз сайтынан таба аласыз. Сәбидің анасы бізге жолдаған хатында былай деп жазған екен. Ұлыма ота жасату үшін сіздерден көмек сұрауға мәжбүрмін. Отаның құны мен жолдың шығынын қалтамыз көтермейді. Себебі бүгінге дейін қолдағы бар ақшаны емге жұмсадық. Құрметті отандастар, бар үмітіміз сендерде.